Сәлеметсіздер ме оқушылар? География сабағына қош келдіңіздер. Бүгінгі сабақтың тақырыбы аймақ стартап жоба. Екінші сабақ. Сабақтың мақсаты аймақтық стартап жобаның құрылуын анықтау. Ал оқушылар, бүгінгі күнде стартап сөзін теледидар, интернет, газет, журналдар мен жарнамаларда жиі көріп жүрміз. Сонымен қоса бұл сөз бизнес және экономика саласындағы жұмыс істейтін адамдардың арасында танымал сөзге айналды. Стартап жоба. Алғаш рет стартап терминінің сөзі 1930 жылы ақшта пайда болды. Осы елдің Сан-Франциско қаласында Санта-Клара өңірінде жоғары технология саласында жобалармен айналысатын кәсіпорындар мен фермалар шоғырланған болатын. Бұл фермалардың мақсаты сол уақыттағы озық жаңа идеяларды шынайы өмірде дайын өнім ретінде нарыққа ұсыну болды. Айтылған жылы 1939 жылы. Стэнфорд университетінің Уильям Хьюлетт және Дэвид Баккер есімді екі студенті өздерінің кішігірім жаңа жобасымен айналысқан еді. Олар өздерінің ісін стартап, ағылшын тілінен бастау іске қосу, стартап деп атап өз бастауларына өздерін Хьюлетт Баккер атты екі осындай студенттер ашқан болатын. Аймақтық стартап жоба. Белгілі бір аймақтағы басталған жоба болып табылады. Оның арнайы жобадан айырмашылығы ол кез келген бір инвестиция көздерін тарту және де негізінен жобаның басы болып табылады. Стартап. Стартап бұл дамумен өсуіне қолдауды қажет ететін жаңадан бастау алып келе жатқан жаңа бизнес жоба немесе жас компанияны айтамыз. Сондықтан да кез келген стартаптың өзіне тән ерекшелігі болуы тиіс. Ондай ерекшелік оның қайталанбастығы. Мысалы, сіз өзіңіз тұрып жатқан ауданыңызда дүкен ашатын болсаңыз, оны стартап деп атауға болмайды. Өйткені сіздің дүкеніңіз дүкен көп және олар бір біріне ешқандай айырмашылығы жоқ. Себебі сатылатын нан өнімдері немесе күнделікті тұтынатын тұрмыстық шаруашылық заттары болсын, олардың сапасы да ассортименті де ұқсас және де көбінесе бір болып келеді. Сондықтан да ашайын деп отырған дүкеніңіздің стартап ретінде ұсынғыңыз келсе, онда ол дүкеннің өзінің жаңа ерекшелігі болуы тиіс. Мысалы, сатылатын тауардың туралы ақпаратты, бағасы, сапасы, қолданған ерекшелігі, нақты уақытта тауардың болуы, ұялы телефонның қосымшасы арқылы көру ал керек болса, кредит есебінен тауарды алған соң есептесу ретінен сатып алу және оны сатып алушыға тегін жеткізу секілді қызмет көрсетудің ерекшелігі керек. Сондықтан да стартап бұл тек қана IT технология мен үлкен көлемді жобалар не бизнес деп түсіну қате. Өйткені бүгінгі күнде әлемдік деңгейде танымал брендке тауар атауға айналған бизнестердің 90% кезінде шағын бизнес ретінде бастама түрінде болды. Осыған байланысты кез келген стартаптың мақсаты тауар немесе қызмет көрсетудің жаңа түрін тауып, оны нарыққа ұсынып, сату арқылы пайда табу болып табылады. Ал енді түсінген болсақ, тапсырма бос орындарды толтыр. Өте оңай тапсырмалар. Алғаш рет стартап термин сөзі қай жылы және де қайда пайда болды? Осы елдің жанындағы Санта-Клара өңіріне жоғары технология саласында жобалармен айналысатын қандай фермалар шоғырланған болатын? Бұл көбінесе мақсаты сол уақытта озық идеяларды шынайы өмірде дайын өнім ретінде нарыққа ұсыну болды. Айтылған жылы қандай есімді екі студент өздерінің кішігірім жаңа жобасымен айналысқан еді? Осы бос орындарды толтырсаңыздар болғаны. Осымен сабақ аяқталды. Назарларыңызға рахмет. Келесі кездескенше, сау саламатта болыңыздар.